Ассаламу алейкум, ардақты көрермен. Бірінші қараған дарынасының етерінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен әдеттегідей аңдатпаға шолу жасайық. Бүгін Қарағанды облысындағы көктемгі су тасқыны салдарынан келген шығынның көлемі жария болды. Шахандағы апаттан кейін жоғалып кетіп қаза болған от жағушының отбасына баспана берілуі мүмкін. 25 жылдыққа 25 келілік торт. Қарағандылық тәртіп сақшылары балалар үйінің тәрбиеленушілеріне осындай тәтті сый жасады. Жүз миллион теңге. Бүгін Қарағанды облысында су тасқыны салдарынан келген шығынның көлемі жария болды. Арнайы комиссия шешімі жайында бүгін облыс әкімінің орынбасары Андрей Ляпунов аппарат жиыны барысында хабарлады. Заңдастырып үлгермей жаты баспанасын су шайған үш үйдің тұрғындарына көмек көрсетілеме? Тілшіміз жалғастырсын. Көктем сайын келетін су тасқынынан бұл облысымыздың 5 ауданында төтенше жағдай жарияланды. Тілсіз жаудан Қарқаралы, Абай, Бұқар Жырау, Шет және Нұра аудандарының тұрғындары жапа шекті. Шығынның басым бөлігі Бұқар Жырау ауданына тиесілі. 112 миллион теңге. Осы өңір тұрғындарының үйлерін қалпына келтіруге бөлінсе, ең аз шығын Абай ауданына тиесілі екен. Бұл аймақта екі тұрғын үйдің шығынын өтеуге шамамен 600 мың теңге аударылады. Бүгінгі таңда облыс аумағында су тасқынының маусымы аяқталды. Жағдайдың тұрақталуына байланысты сәуірдің 30-нан бастап мемлекеттік азаматтарды қорғау жүйесінің аумақтық бөлімі жоспарлы жұмыстарын жүзеге асыруға көшті. Жалпы су тасқыны басталғалы облыс бойынша 140 тұрғын үй мен 274 аулаға зиян келген. Қар суының автокөлік және темір жол қозғалысына да бөгет болғаны белгілі. Жалпы жергілікті және республикалық маңызы бар жолдардың 52 бөлігінде шамамен 8 шақырымдай жолы су астында қалған болатын. Қазір жол қозғалысы қайта басталып, зақымданған бөліктері жөнделуде. Облыс аумағында зардап шеккен ғимараттардың шығындарын есептеп, үйлерді техникалық зерттеу жұмыстары аяқталды. Алдын ала жасалған қорытынды бойынша су тасқынынан жапа шеккен тұрғындарға жалпы 160 миллион теңге қаражат өтелуі тиіс. Облыс бюджетінен шамамен 149 миллион теңге бөлінсе, қалған 12 миллионы жергілікті әкімдіктердің бюджетінен төленеді. Табиғи апаттан баспанасыз қалған немесе материалдық шығынға ұшыраған облыс тұрғындарына қайырымдылық көмекте көрсетіліп жатыр. Азық-түлік пен басқа да керек жарақтарына қажетті 19 миллион теңге республикамыздың Қызыл Жартай бірлестігі бөлімшесінің арнайы есеп шотына аударылды. Қол ұшын созғандар қатарында Халық банкі, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары, облыс мекемелері мен бірлестіктер бар. Айта кету керек, Қарқаралы ауданында заңдастырылмаған үйлерде тұрып жатқан үш отбасыға қайырымды жандар шаңырақтарын қайта көтеріп бермек. Айнур Нұрманғалиева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Ерлан Қошанов қарағандылы ғалымдармен кездесті. Жиын барысында еліміздің ғылымын өркендету және өндіріспен байланысын арттыру мәселелері қарастырылды. Аймақ басшысы зиялы қауымға рухани жаңғырту бағдарламасын жүзеге асыруда өз үлестерін қосуға шақырды. Бұл отырыста ғалымдар өз идеяларын ортаға салып, ал университет ректорлары оқу орындарының мүмкіндіктерін баяндады. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің өкілдері өндіріске сандық технологияны енгізуге көмектесетіндіктерін жеткізді. Ал Евней Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университеті биылғы жылы үш оқулықты латын әліпбиінде дайындап жатыр. Оған қоса робототехника мамандары су тасқынының алдын алу жобаларымен бөлісті. Аталған жобалар жүзеге іске асыру үшін барысында тікелей гуманитарлық ғалымдарға арқа сүйетін анық. Осыған орай, Ерней Арыстан Бөкетов атындағы мемлекеттік университеті ғалымдары елбасы айтқан жаңа гуманитарлық білім, қазақ тілінде 100 жаңа оқулық, әлемдегі үздік 100 оқулық қазақ тілінде шығуына атсалысуға дайын. Сонымен қатар жиында онкологиялық оңалту, отандық фармацевтиканы дамыту жолдары да талқыланды. Осынау оқу орнының тарихшылары экспоға келген қонақтарды археологиялық қазба мекендеріне апаруды ұсынды және әлі де зерттелмеген тарихи орындарды зерттеуге қаржы бөлуді сұрады. Үлкен масштабпен жаңа өзіңіз айтқандай ұлытау сияқты жерлерді оның бір жағында кәдімгі үлкен кен орындарын зерттейтін әрине қаражат керек бұл жерге.
Облыс әкімі тарихшыларға өңірге премьер-министр келгенде арнай бағдарлама жасап, мемлекеттен қолдау көрсетуін ұсынды. Бұл айтылғандардың бәрі кеңірек жұмыс атқару талап етеді. Сондықтан көтерілген мәселелер бойынша сала басшыларына тағы да отырыстар өткізуді ұйымдастыруға тапсырма берді. Нақты ғылымдар мен инновациялық технологияны дамытуда ауқымды жұмыстар күтіп тұр, дейді облыс әкімі. Елбасының қазір білім саласына, ғылым саласына қандай үлкен назар аударып отырғанын, қандай мән беріп отырғанын өздеріңіз білесіздер. Елбасының соңғы бастамаларының өзінде де барлығы сол ғылым мен білімге ерекше көңіл бөліп отыр. Аймақ басшысы ғалымдарға елбасының ерекше назар аударған туған жер бағдарламасын қолдауға шақырды. Ол үшін ғылыми меценаттық жобалар қажет. Әр маманның өзінің туған жеріне барып, мектептерде дәрістер оқып, арнайы курстар ұйымдастыруды ескертті. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы Шахан елді мекеніндегі 9 адамның қазасына себеп болған жылыту қазандығының жарылуынан кейін жоғалып, өлі денесі табылған от жағушының отбасына пәтер берілуі мүмкін. Марқұм Мейрамбек Жиенбаевтың әйелі мен екі баласы 5 қабатты үйдегі апаттан аман қалған баспананың біріне кіреді деп күтілуде. Жесір қалған Фатима Бұхарбаеваның жолдасының белгісіз жағдайда көз жұмғанына 45 күн өтті. Қайғылы оқиға күні от жағушы болып істеген жолдасын іздеп барған әйел апаттан аман қалған пәтерге кіруден әуелі бас тартқанын айтады. Өзбекстан елінен келгелі Қазақстан азаматтығына қол жеткізе алмай жүрген Фатима екі балам үшін ғана келістім, дейді. Бірінші жанар күнгі оқиғада болдым ғой мен. Бардым жолдасын іздеп. Соны көрдім ғой мен. Ананша жағдай, ананша өлім барын өз көзіме көріп отырмын. Енді мен оны бұл өмір ұмытпаймын ғой, көз алдымнан кету қиын ғой. Енді мен отказ қылмақшы болдым оны. Ал жергілікті әкімдік өкілдері қайтыс болған от жағушының отбасына апат болған тұрғын үйден пәтер беру туралы ұсыныстың әлі қарастырылып жатқанын айтады. Нақты шешім тек бір айдан кейін ғана шығуы мүмкін, өйткені жылыту қазандығы жарылған тұрғын үйдің 11-дей пәтері әлі толықтай жөнделмеген екен. Дегенмен жөндеу жұмыстары аяқталса, баспанаға жалғыз бастаналар мен жетімдер үйінің түлектері қоныстанады. Ал онсыз да 4 жыл бойы пәтер кезегінде тұрған от жағушының отбасына 2 бөлмелі пәтер бұйыруы мүмкін. Әзірге сондай ұсыныс бар. Тұрғын үйдің пәтерлері мамыр айының соңында жөнделіп бітеді. Пәтер берілетін отбасылардың тізімі содан кейін белгілі болады. Ал осыдан 5 ай бұрын жылыту қазандығы жарылған 5 қабатты үйдің сырты толықтай қапталған. 9 адамның өмірі қиылған соң шенеуніктер шағын пештерді далаға шығаруға білек түріп кіріскендей. Тіпті бұл әдіспен Шахан елді мекеніндегі барлық тұрғын үй жылынады деп шешкен атқамінерлер бірнеше қазандықты сыртқа шығарыпты. Бүгінде Шахандағы 19 тұрғын үйдегі жылыту қазандықтарының 5-еуі сыртта тұр. Модульді қазандықтардың жанынан көмір қоймасында орнату жоспарда бар. Ал қалған 13 пешті 42 айына дейін далаға шығаратын боламыз. Жылыту қазандығы жарылып, 9 адам үйінде астында қалған күннен кейін үсті-үстіз жоғалған Мейрамбек Жиенбаев кінәсіз деп танылды. Шахан елді мекенінен 700 метр жерде табылған от жағушының өлі денесіне жасалған сараптама қорытындысы әлі шықпады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде шаһарымызда славян жазуы мен мәдениеті күні аталып өтті. Бұл күндері еліміз бойынша дөңгелек үстелдер, кітаптар көрмесі, конференциялар ұйымдастырылған. Ал қаламызда айтулы мерекеге орай Сәкен Сейфуллин атындағы театрда жергілікті өнерпаздардың қатысуымен концерт ұйымдастырылды. Шаран шымылдығын Аққу балабақшасын тәрбиеленушілер ашқан болатын. Жас өнерпаздардың орындауында достық биі көрермен назарына ұсынылды. Сондай-ақ бүлдіршіндер тарапынан өзге ұлттың тіліндегі өлең жолдары да оқылды. 18 бүлдіршіннен құралған топтың аталмыш шараға қатысуы алғаш рет. Бүгінгі таңда татулық пен келісімнің нұрына бөленген әр шаңырақтың астындағы, яғни халқымыздың достығы мен өзара түсіністігі арта берсін дегім келеді. Еліміздің ұлтаралық татулығы әрдайым берік болып, қашанда ынтымақ мәңгілік жасасын десек артық болмас. Сәкен Сейфуллин театрында славян этномәдени бірлестіктері өнерпаздарының қатысуымен мерекелік концерт өтті. Шара барысында биде биленіп, әнде айтылды. Дәстүрге айналған концерттің басты мақсаты көрермендерді славян жазбаларының тарихы және мәдениетімен таныстыру, дейді ұйымдастырушылар.
Біздің бөлім Қарағанды қаласы мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі осындай шараны, славян жазбаларына арналған шараны жыл сайын өткізіп отырады. Бұл шараның жалпы мақсаты славян жазбалары мен мәдениетін насихаттау, сонымен қатар славян топтарына жататын халықтың мәдениетін, олардың жазбаларын, олардың тарихымен осы халықты таныстыру болып табылады. Бұл шара елімізде 1995 жылдан бері өткізілуде. Аталмыш күнді тойлау алдымен Болгариядан бастау алған көрінеді. Мерекелік шараның соңында қатысушыларға грамоталар мен естелік сыйлықтар табысталды. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінде еліміз бойынша артериялық гипертензиямен ауыратын науқастардың саны артуда. Аталмыш аурудың алдын алу мақсатында саламатты өмір салтын қалыптастыру мамандары қаламыздың орталық әмбебап дүкенінде түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Іс-шара аясында акцияға қатысушылардың қан қысымының жедел нәтижелері анықталып, кардиолог, терапевт дәрігерлердің кеңестері берілді. Сонымен қатар саламатты өмір салтын қалыптастыру, яғни дұрыс тамақтану, стринингтік тексерістен өту, темекі тартудан аулақ болу, нашақорлықтың алдын алу бойынша ақпараттық ағартушылық жұмыстар жүргізілді. Аталмыш акцияны мамыр айында өткізу жылдағы дәстүрге айналған. Біздің бұл іс-шарамыз осы артериалық гипертензиямен ауыратын адамдардың санын азайту және адамдардың халықтың осы ауру жайында ақпараттылығын арттыру болып табылады негізгі мақсатымыз. Осы мақсатта біз бүгінгі күні осы қаланың орталық дүкенінде халық көп шоғырланған жерде акция өткізіп жатырмыз. Ал халықаралық отбасы күніне орай саламатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары жас аналарға арналған акция ұйымдастырды. Іс-шара барысында аталмыш орталықтың мамандары қаламыздың перзентханаларына барды. Халықаралық отбасы күні қарсаңында ұйымдастырылған акцияның басты кейіпкері жаңа туған нәресте болды. Сондықтан іс-шара барысында жас аналарға жаңа туған сәбидің күтімі, ананың саламатты өмір салтын сақтауы және тағы да басқа да көптеген пайдалы кеңестер бар буклеттер мен сыйлықтар табысталды. Аталмыш акция келер жылы да жалғасын таппақ. Акция барысында біз қаламыздың барлық перзентханаларын қамтитын боламыз. Басты мақсатымыз жас аналарды жаңа туған сәбидің күтімімен таныстыру. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағандылық полицейлер жетімдер үйінің тәрбиеленушілеріне 25 келелік алып торт сыйлады. Бұл іс-шара Қазақстан полициясының 25 жылдығына орай өткізілген. Осының аясында ашық есік күнін ұйымдастырған тәртіп сақшылары панасыз қалған әр балаға бағалы сыйлықтар тарту етті. Бұл жөнінде толығырақ келесі бейнематериалда. Полицияның қызығы мен шыжығы мол қызметімен танысып, кәдімгі қаруды ұстап арнайы жасақтың көрсеткіштік қойылымдарын өз көзімен көру жас ұрпағы үшін де өте қызықты. Бұндай мүмкіндікті қарағандылық тәртіп сақшылары балалар үйінің тәрбиеленушілеріне үнемі ұйымдастырады. Бүгінде бұл шараға екі бірдей жетімдер үйінің балалары қатысты. Қонақтардың бірі Данил Чичулин полицей болуды кішкентайынан армандап келеді екен. Шараға қатысқан кішкентай қонақтарға жедел басқару орталығының жұмысы да көрсетілді. Ұйымдастырушылар басты мақсат жасөспірімдерді ішкі істер органдарында жұмыс істеуге шақыру болып табылады дейді. Қылмыспен күресте, қылмыстарды ашу кезінде жасалатын әрекеттерді барлығын көрсету, сонымен қатар ішкі істер органдарында қаруларды, олардың қолдануы, арнайы техникалық құралдарының сонымен қатар арнайы иттер жаттығу өткізетін иттердің әдістерін өнерлерін көрсету болып табылады. Қазақстан полициясының 25 жылдығына орай өткізілген ашық есік күнінде панасыз қалған балалар 25 шарды аспанға ұшырды. Сондай-ақ балаларға бағалы сыйлықтар да берілді. Тәртіп сақшылары әр тәрбиеленушіге ойыншықтардан бастап спорттық заттарға дейін таратып берді. Ал шараның басты сыйлығы 25 келілік тортты жасөспірімдер ашық есік күні акциясының соңында ақ дастарханға жайғасып ауыз тиді. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымыздағы Атлас Эффект орталығы омыртқа сырқат түрлерін отасыз жегіп шығуға көмектеседі. Гипертензия, остеохондроз, артрит диагноздарының барлығы
омыртқа ауруларына тікелей қатысты. Сондай-ақ инсульт және басқа да бас ауруларымен өмір бойы күресіп жүргендердің барлығы осы тірек сүйектерінің зақымдануынан зардап шегеді. Аталмыш науқастардың барлығы мойын, бел омыртқаларының жылжуы салдарынан болады. Аталмыш сүйекті атлант деп атайды. Бірақ бұл кеселдердің барлығының емдеудің тиімді тәсілдері бар. Осыдан 25 жыл бұрын европалық ғалымдар әлем халқының 98%-ында атлант деп аталатын мойын омыртқа сүйегінің орнынан жылжып кеткенін анықтаған. Бұл мойын сүйегінің жылжуы омыртқа ауруының көптеген түрлеріне әкеп соғады екен. Сүйек ақауы көп жылдар бойы ыңғайсыздық пен ішкі құрылыстың қызметіне бөгет жасауда мүмкін. Беспокоило головные боли, давление, головокружение. Меня заносило то туда голову подниму, туда понесло, сюда, сюда. Я не могла голову повернуть, меня заносило везде. Ну, инсульт, сами знаете, что такое. У меня были смещенные шейные позвонки, головные боли, рука не, левая не так работала. Что у меня было? Легче сказать, чего у меня не было. А было все. И судороги вот в ногах, и онемение в пальцах, все. И вот ночью сплю, не знаю, куда руку эту положить. Атлант сүйегінің жылжуы көбіне әйелдер арасында босану кезінде қателіктерден пайда болады. Остеохондроз көздің көруі нашарлауы, аяқтардың ұзындығы бір-біріне сай болмауы, инсульт бұл аталған сырқат түрлері мойын омыртқа сүйегінің дұрыс болмауынан туындайды. Атлас эффект сауықтыру орталығында арнайы бағдарламалар бар. Онда осы атлант сүйегінің жылжуынан туындайтын науқас түрлерін азайтуға немесе жоюға көмек көрсете алады. Атлас орталығында сырқаттарды қауіпсіз түрде емдеуге арнайы әдістеме де дайындалған. Мамандардың айтуынша, мойын омыртқа сүйегінің ақауын түзетсе, онда адам денесі уақыт өте өзін-өзі қалыпқа келтіреді. Егер де омыртқаңызда ауырсыну белгілерін байқасаңыз, дереу тексерістен өту қажет. Ал дер кезінде қажет ем қолданылмаса, омыртқаның күрделі ауруына шалдықтыруы мүмкін. Оның арты ота қалып келеді. Атлант сүйегінің дұрыс орналаспауынан туындайтын ауруларды сынықшылар дәр-дәрмекпен тек уақытша емдеп қояды, бірақ түбегейлі емделмейді. Головные боли как бы прошли. Головокружение, что я когда ходила, меня качало. Сейчас я забыла про это, даже вот мне сейчас вы сказали, я вспомнила, что это было. Вот один раз прошла, первый раз меня не стало заносить. Я иду спокойно, я голову кручу, я иду прямо, меня не, а то я как пьяная была. Головные боли не такие прошли. Рука начала работать левая, то я ее поднять не мог, сейчас я ее поднимаю, работает хорошо. Атлас орталығының мамандары 5 жыл емдеу жұмыстары барысында 5000-нан астам ем шаралар жүргізген. Соның арқасында науқастар қымбат дәр-дәрмекке де сынықшыларға да жүгінбей толықта емделіп кеткен. Сонымен қоса ауырған адам бұл дерттен айыққанда ағзасы да қалыпқа тез келіп инсульт бас ауруларын алдын алуға көмек көрсетеді. Осы орталықтың көмегіне жүгінем деушілер Ерубаев көшесі 58-ші үй 8-ші кабинетке баруға болады, немесе 36-50-00-8-708-436-50-00 нөміріне хабарласуға болады. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспандастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтармен жалғастырсақ, спортшы Нұржан Жекеновтың атындағы шағын футболдан өткен облыстық турнирде облыстың командалары өзара бақ сынасты. Жарысқа жасөспірімдерден құралған 8 команда қатысты. Сайысты ұйымдастырудағы басты мақсат Нұржан Жекеновті еске алу және жастардың футболға деген қызығушылығын арттыру. Жарыс барысында 3 орынға дейін жүлде тағайындалып, ынталандыру сыйлықтары да тапсырылды. Турнир барысында аудан және шағын қалалар мен қарағандылық командаларды сайысты. Бұл сайыс алғаш рет өткізіліп отыр. Турнирге Тұлпар мектебі де қатысты. Жарыс жасөспірімдердің мектеп ережесіне енгізіліп, ұйымдастыру жобалары бекітілді. Ойынды жүргізуге 6 төреші сайланған. Төрешілер алқасы командалардың тізімін жасап, шағын футболдың белгілі талаптарға сай өтуін қадағалауда. Футбол мектебінің үлкен кураторы болғаннан кейін өзіміз қолымызға алып, осы ұйымдастыруды ережесін бекітіп, облыстық спорт басқармасына бүкіл құрамалармен жаңағыдай қатысу туралы нелер мәліметтер алып, бүгінгі жарыстың төрешіліктерін ұйымдастырып, осы өту залдарын ұйымдастырып, әділ өтуін осының барлық
тек қана жаңағы ұйымдастырушылар қаржылай өздері көмектесіп жатса, біз ұйымдастырумен өз мойнымызға алдық. Жарысты негізіне Марқұм Нұржан Жекеновтің жолдастары ұйымдастырды. Сайысты жылда өткізу және республикалық деңгейге көтеру жоспарлануда. Нұржан қаламыздағы екінші мектеп интернатта оқыған. Сондай-ақ спорт десе жанын салатын футбол, самбо, қазақша күресте өзі де жақсы көрсеткіштер көрсете білді дейді жолдастары. Жастар үлгі болсын деп осындай шара қолданып, әкешінің келісімімен осындай футболдан жарыс өткізіп отырық достары атынан осында Қарағанды қаласында. Бұл үлес жыл сайын болып тұрады, кейіннен осы достардың ақылдасып, ары қарай күрестерінде де ұйымдастырамыз жарыстарды. Нұржанның анасының пікірінше, ол өз жас күнінен спортқа бейім болатын, әртүрлі жарыстарға да қатысып жүрген. Спортшының анасы осындай үлкен шара өткізіп жатқан ұйымдастырушыларға алғысын білдірді. Бүгінгі бастаманы бастап отырған жолдастарына рахмет айтам. Ол бастаманы қолдап отырған спорт комитетіндегі қызметкерлерге көп рахметімді айтам. Осы стадионның қызметкерлеріне көп рахметімді айтам. Өйткені баланың артынан спортқа баланың шын берілгендігін, спорттың әр түрінен жақсы көретіндігін дәлелдеп жолдастары осы бүгінгі жарысты ұйымдастырып жатыр. Бірінші орынға кубок пен 100 000 теңге белгіленіп, үшінші орынға дейін ақшалай жүлде тағайындалды. Сонымен қатар ынталандыру сыйлықтары да табысталды. Жаңабек Нарыф, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ел премьер-лигасының 12-ші тур аясында өткен Шахтер мен Ақжайық футбол командаларының арасындағы ойын жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Бұл кеншілер ұжымының өз алаңындағы алғашқы жеңісі болатын. Атап айтсақ, кездесудегі жалғыз голдың авторы Айдос Таттыбаев. Кездесудің алғашқы сәттерінен бастап, жойқын соққылармен алмасу сәттері көп болды. Бірақ ойынның бірінші бөлімінде есеп ашылмады. Осылайша бірінші тайм 0-0 есебімен аяқталды. Ал сайыстың 69-шы минутында алаңға шыққан Айдос Таттыбаев осы ойында алғаш болып есеп ашты. Айдосқа ұтымды пас шығарып берген Дәурен Тәжімбетов болатын. Айта кету керек, бұл Шахтер командасының өз алаңындағы алғашқы жеңісі. Кездесуден кейін баспасөз отырысында кеншілер командасының бас бапкері өз ойыншыларына алғысын жеткізді. Әрине, бүгінгі ойын көңіл қуантарлық. Барлықтарыңызды осы жеңіспен құттықтаймын. Ойыншыларға келетін болса, олар өздеріне артылған сенімді ақтап шықты деп айталамын. Енді біз келесі ойынға дайындалатын боламыз. Жерлестеріміз келесі кездесуін мамырдың 20-сында өткізетін болады. Бұл жолы кеншілер ұжымы қызылордалық Қайсармен тартысқа түспек. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңыз бен бөлісіктеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.